Келесі жылы Аягөз ауданында спорт кешені бой көтермек. Құны 1,5 миллиард теңге болатын жаңа нысан сараптамасының оң қорытындысы алынды. Бұл туралы аудан әкімі Қанат Әлібай өңірлік коммуникациялар қызметінде бақ өкілдеріне арналған брифинг барысында мәлімдеді. Аягөз ауданының даму әлеуеті зор. Тау-кен, өңдеу өнеркәсібі, құрылыс, денсаулық сақтау және басқа да салалар дамып келеді. Бұл туралы аудан әкімі баяндады. Аудан экономикасының негізгі бағыттарының бірі ауыл шаруашылығы. Бұл салада 1601 шаруа қожалығы қызмет етеді. Оның ішінде 102 шаруа қожалығы асыл тұқымды мал өсірумен айналысады. Онда 16 мыңнан астам асыл тұқымды ірі қара және 7,5 мыңға жуық бас асыл тұқымды қой тіркелген. Ауыл шаруашылығы саласын дамыту бағытында мемлекеттік тараптан көптеген бағдарламалар іске асырылуда. Аталған бағдарламалар аясында шаруа қожалықтары 801 миллион 700 мың теңге, 101 бірлік ауыл шаруашылық техникаларын және 541 миллион 300 мың теңгеге 629 бас асыл тұқымды ірі қара мал және 217 мың бас жылқы, 1700 ұсақ мал алынып отыр. Ауыл шаруашылық малдарын тұқымдық түрлендіру бағдарламасымен 24 қожалық 1 миллиард 130 миллион 800 мың теңге субсидия алуға қол жеткізді. Ауданымызда негізінде 5677 бірлік шағын кәсіпкерлік субъектілер қызмет жасауда. Ол жаңағы субъектілерде 8418 адам жұмыс істейді. Негізінде бізде ауданымызда шағын және орта бизнес айтарлықтай жақсы дамыған деп айтуға болады. Қасым Жомарт Тоқаевтың 2025 жылға дейін ауыл халқын сапалы ауыз сумен толық қамтамасыз ету жөніндегі тапсырмасына сәйкес халықты таза сумен қамту бағытында 8 жоба іске асуда. Оған жалпы 3 миллиард 464 миллион теңге қаражат бөлінген. Қазіргі уақытта Қопа, Байқошқар, Малгелді, Мыңбұлақ ауылдарында және де Ақтоғай кентінде сумен қатар Аягөз қаласында ауыз сумен қамтамасыз ету өзекті мәселелердің бірі болып отыр. Аталған мәселелерді шешу бағытында жүйелі жұмыстар жүргізілуде. Аягөзде көлік логистикалық кешенде қарқынды жұмыс жасауда. Қала бойынша 109 көшенің 60 көшесі жарық бағаналармен қамтылған. Алдағы уақытта 26 көшеге 149 баған орнатылмақ. Өткен көктемгі су тасқыны салдарын жою және келер жылы қайталанбауын болдырмау мақсатында Аягөз өзенінің арнасы тазартылды. Өзекті мәселелердің бірі, өздеріңіз білесіздер, өткен көктемгі су тасқыны салдары бәріміздің есімізде. Су тасқыны кезінде Аягөз өзенінің арнасынан асып, қаланың Төлендин көшесі үйлеріндегі 13 үйдің ауласына және де 5 үйге су кірген болатын. Мамырсу ауылдық округі бойынша Бозай елді мекеніне қатынасатын автомобиль көпірі не де зақым тиген болатын. Осының салдарын жою, келер жылы қайталанбайтын, оның қайталандырмау үшін соның бәрін ескере отырып, біз аудандық бюджеттен Аягөз өзенінің арнасын тазарту жұмыстарын, шлюздарды жөндеу жұмыстарын жүргіздік. Аягөз ауданында тұрғын үй құрылысы да қарқынды жүріп жатыр. Тұрғын үй кезегіндегі азаматтарды баспанамен қамту мақсатында 17291 шаршы метр қолданысқа беру үшін 3 миллиардтан астам теңге қарастырылды. Сонымен қатар аудан аумағында 7 дәрігерлік амбулаторлық пункт салу іске асырылуда. Жергілікті бюджет есебінен 249,5 миллион теңгеге аталған ғимараттардың инженерлік желілерін тарту жұмыстары жүргізілуде. Әлеуметтік сала болсын, мәдениет саласы бойынша болсын, білім саласы, спорт саласы да енді ол бағыттарда да барлық жұмыстар өзінің жалғасын табуда. Көрсеткіштеріміз жаман емес. 9 айдың қорытындысы бойынша өздеріңіз барлықтарыңыз естідіңіздер. Барлық көрсеткіштердің бәрі 100%-дан артып отыр. Сондықтан да енді келесі жылға да үлкен жоспарларымыз бар. Бүгінде Аягөз ауданында спорт кешені жоқ. Осыған орай Аягөз қаласы Шакенов көшесінде спорт кешенінің құрылысы сараптаманың оң қорытындысы алынды. Жоба құны 1,5 миллиард теңгеден асады. Сондай-ақ Аягөз қаласында бассейн құрылысына жобалық сметалық құжаттама әзірленіп, қазірде сараптамадан өтуде. Аслан Етіспаев, Аян Мұхтарұлы, Семей телеарнасы.